Сондай-ақ президент жаңа өзенде болған жарылыстың салдарын тез жою керек екенін айтты. Айта кетейік, алматылық сарапшылар апаттың неден болған анықтауға кірісті. Үйінде астынан табылған 4 адамның бүгін жаназасы шығарылды. Зардап шеккен 5 тұрғын қалалық ауруханада жатыр, екеуінің жағдайы әлі де ауыр. 23 жастағы жүкті әйелдің құрсағындағы шарананы дәрігерлер кесір тілігімен алуға мәжбүр болды. Ал травматология бөліміне түскен қос жеткіншек пен ер адамның жағдайы жақсы. Мамандардың айтуынша баспанасыз қалған 9 отбасыға пәтер беру жоспарда бар. Жаңа өзенде болған жарылыстың салдарын жою жұмыстарын тез арада бітіру қажет. Жалпы Жаңаөзен мұнай-газ саласына ғана қарап отырған моно қала. Сол себепті біз оны дамыту үшін арнайы кешенді жоспар қабылдадық. Осы құжатты мейлінше жүзеге асыру керек. Үкімет те бұл жұмысқа жауапты болады.